Ал Оралда облыстық жедел әрекет ету жасағы теміржол станциясы құрамымен бірлескен оқу-жаттығу шараларын өткізді. Төтенше жағдайларда жою бөлімшелері теміржолда болатын әр апатты ауыздықтау барысындағы іс-қимылдарды пысықтады. Айта кету керек, еліміздің теміржолдарында мұндай жағдайлар жиілеп кетті. Шараны ұйымдастырушылар да жеке құрамның кез келген оқыс оқиғаға дайын болуы аса маңызды дейді. Орал станциясына жақындап қалған жүк пойызы кенеттен жолдан тайып, шикі мұнай тиелген вагондар аударылып қалды. Төгілген мұнай булана бастады. Соның әсерінен уылы тұман пайда болып, ол төңірекке тез таралды. Салдарынан осы маңда жұмыс істеп жүрген темір жолшылар зардап шекті. Апаттан кейін тұтанған өрт жолаушы пойызы мен станцияға жақын орналасқан үй тұрғындарына да айтарлықтай қауіп төндірді. Әрине, бұл оқу-жаттығу кезіндегі шартты іс-қимыл ғана. Жедел әрекет ету жасағының жеке құрамы апатты ауыздықтап өртті өшіруге кірісті. Соңғы кездерде республиканың аумағында темір жол көлігінде авариялар кездесіп тұрады. Осы күні осы жақын арада Атырауда жолаушылар тасымалдаушы пойыздың вагондары авария болып, сонда зардап шеккендер адамдар болды. Және те осы былтыр жылы мұнай тасымалдаушы Маңғыстау облысында да осындай мұнай тасымалдаушы көліктер апат болып, сол жағдайларға байланысты біздер осы темір жолда жыл сайын жаттығулар өткізіп тұрамыз. Оқу жаттығу барысындағы тағы бір оқиғаның желісіне орай Алматы-Орал бағытындағы пойыздың бір жолаушысы өзін өте жайсыз сезінеді. Дәрігерлер науқастың жағдайын зерттей келе оның оба дертін жұқтыруы мүмкін дегендігін анықтайды. Шыңғырлаған келе жатып едім, температурам көтеріп, жүрегім айдап, қысылып, сол ауырып қалдым, неден болғанын білмейміз. Сол температурам 40-тан көтеріп, давлением 9 көтеріп, сол ауырып келе жатырмын, қысылып, басым айнала береді. Кезекті станцияға жеткен бойда науқас бірден ауруханаға жіберілді. Қалған жолаушыларда дәрігерлердің бақылауына алынды. Ал қауіпті инфекция таралып кетпеу үшін вагонға өңдеу шаралары жүргізілді. Зерттеу барысында жаңағы көбендеген адамның оба деген диагнозы клиникалық симптомдарға қарағанда анықталып отыр. Батыс Қазақстанда облысында бар. Жаңғала ауданында, Орда ауданында. Оқу-жаттығу шараларының нәтижесі жеке құрамның ықтимал төтенше жағдайларға дайын екендігін көрсетті. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Мырзағалиев, Оралдан.